Павлодар қаласындағы көшбасшы білім ордалары бірін-бірі көрісу күнімен құттықтады. Мектеп ұжымы бұл мерекені сән салтанатымен атап өтті. Көрісу қазақ халқының көне дәстүрінің бірі. Биыл бұл күн мамандырылған білім ордалары арасында ұйымдастырылды. Ыбырай Алтынсарин атындағы облыстық гимназия интернатының ұстаздары мен оқушылары, ата-әжелерімен бірге жастарын және нөмір 8-ші лицейінен келген меймандарды құшақ жая қарсы алды. Балаларымыз бар, шәкірттеріміз бар бірге келген. Осы Алтынсарин гимназиясына қара шаңыраққа келіп отырмыз. Бізге өте ұнады, өйткені бұл мектептің үлкен тәжірибесі бар. Біздер осы мектептен көп үлгі аламыз деп отырмыз. Тәжірибе алмасатын болып, әжелермен жақсылап амандасып жатырмыз. Көрісу күнінде ұлттық дәстүрді жаңғыртып, ата-бабаның дара жолын дәріптеген меймандар қонаққа де тарту етіп, сый-сияпатымен келді. Мұндай шаралар мамандырылған оқу ордалары арасында тәжірибе алмасуға зор мүмкіндік болмақ. Мәселен, өткен жылы Алтынсарин гимназиясында ашылған әжелер аталар клубының жұмысына куә болған ұстаздар енді бұл үрдісті өз білім мекемелеріне енгізіп көрмек. Көрісу күні мұның ең үлкен мақсаты өскелең жас ұрпаққа атадан қалған дәстүрімізді, әдет ғұрыптарымызды тамашалап, көрсетіп, дәріптеп, насихаттау. Жас ұрпақ оны көріп, білу керек деген ниеттеміз. Ең бастысы өзімізге алған осы көрісу күнде үлкен жаңағы тәжірибе ол әжелер кеңесі, аталар кеңесі. 8-ші лицейде енді қазақ сыныбы енді ғана бастау алып жатқандықтан біз бұны өзіміздің тәжірибемізде кіргіземіз, енгіземіз деген ойдамыз. Облыстық қарашаңырақ оқу ордасына өңіріміздің әр түкпірінен жиналған зерек оқушылар білім алады. Бүгінгі көрісу күніне арнайы ата-әжелері келіп, немерелеріне қуаныш сыйлады. Біз өзімізді кәдімгі тойға келгендей, өзімізді көңіліміз үлпілдеп, келген қонақтарды күтіп, оларға ойларынан шыққандай, оларға да сый-сияпат көрсетіп, өзіміздің қонақ жайлығымызды қазақтың басқа ұлттан қарағанда ерекшелігін, дарқандылығын тағы да өзіміз паш еткендей болдық. Алтынсарин ұжымы қазаққа тән қонақ жайлығын көрсетіп, меймандар ақ дастархан төрінде ұлттық астан дәм татты. Осылайша көктемге аяқ басқан жұртшылық мәре-сәре болып, көрісу күнін той думандатып атап өтті. Мөлдір Сағидолла, Айбек Хазиз, ертіс ақпарат.